Здравствуйте, дети, солнечного баллар. Мы продолжаем изучать раздел «Мой родной край», урок номер 23. Тема урока «Город, село, в котором я живу». Сабағымыздың тақырыбы «Мен тұрып жатқан қала, ауыл». Упражнение номер 1. Бірінші тапсырма. Прочитай текст. Это стихотворение или рассказ. Мәтінді оқимыз, және бұл бізде өлең бе әлде әңгіме. О каком городе говорится в нем? Бұл жерде қай қала туралы айтылып жатқанын айтуымыз керек. Есть город в Казахстане, чудесный город, сад. У самых гор Тянь-Шаня дворцы его стоят. Город, қала, село, аул. Это стихотворение, потому что есть рифма. В нем говорится о городе Алматы. Бізде бұл жерде Алматы қаласы туралы айтылып жатыр. Упражнение номер 2. Екінші тапсырма. Назовите города Казахстана, которые начинаются с букв. Қазақстанның қалаларын атап өт. Осы әріптерден келеді. А, К, Ш, П, У, Т. Слова подсказки. Көмекші сөздер. Астана, Ақтөбе, Ақтау, Алматы, Павлодар, Петропавловск, Уральск, Шымкент, Қостанай, Көкшетау, Қызылорда, Түркістан, Жезқазған, Тараз, Талдықорған, Семей, Қонаев. Астана, Ақтау, Алматы. На букву К. Қостанай, Көкшетау, Қызылорда, Қонаев. На букву Ш. Шымкент. На букву П. Павлодар, Петропавловск. На букву О. Уральск, Курск. На букву Т. Туркестан, Тараз, Талдыкорган. Вы пишете в тетрадь города, которые начинаются с буквы А. А әрпінен келетін қаланың аттарын дәптерлеріңе жазып алыңдар. Упражнение номер 3. Үшінші тапсырма. Разыграйте диалог. Мәтінді оқыңдар. Я живу в городе Ақтау. А ты где живешь? Мен Ақтау қаласында тұрамын. Сен қайда тұрасың? Я живу в селе Ақкөл. Мен Ақкөл ауылында тұрамын. А что есть в твоем городе? Сенің қалаңда не бар? В городе есть высокие дома, красивые парки. Біздің қалада биік үйлер және әдемі саябақтар бар. А что есть в твоем селе? А сенің ауылында не бар? В моем селе есть большое озеро. Менің ауылымда үлкен көл бар. Упражнение номер 4. Төртінші тапсырма. Послушайте отрывок из стихотворения. О чем в нем говорится? Хорошо жить в городе большом, но когда я побывал в ауле, то забыл свой трехэтажный дом. И машинный запах гульких улиц. За аулом степь, кругом цветы. Гордо смотрят на меня верблюды, Клиев. За аулом степь, кругом цветы. Гордо смотрят на меня верблюды. Выделенные слова. Қарамен жазылған сөздерді. Дом – единственное число. Степь – единственное число. Цветы – множественное число. Верблюды – множественное число. Бізде дом жекеше түрде тұр, ал гүлдер көпше түрде тұр. Прочитайте информацию о верблюде на странице 170. Скажите одноклассникам, что вы узнали. Верблюд. Обитатель пустыни. Этих животных называют кораблями пустыни. Верблюды – великаны. Их высота 2 метра, вес 800 килограмм. У них отличное зрение и обоняние. За много километров они могут почуять запах травы и воды. Бывает, верблюды
двугорбые и одногорбые. Горб защищает их от солнца, в нем содержится много жира, который помогает долгое время обходиться без пищи. У верблюдов крепкие зубы, ими они могут острые и колючие растения. Упражнение номер 5. Песенчатый тапсырма. Рассмотри картинку, составь рассказ, придумай название, правильно употреби предлоги. Мәтінге суретке қарап, біз әңгіме құрауымыз керек. Және предлогтарды дұрыс қолданып жатыр ма, соны білуіміз керек. Бізде қандай предлогтар бар? Над, в, на, за, из, под. Над үстінде, в ішінде, на столдың үстінде, за артында, из ішінен, под ол астында деген мағына береді. Летние каникулы. Летом на каникулах я ездил к бабушке и дедушке. Они живут в селе. Дедушка все лето за горами пасет овец. У них есть большая белая юрта. Над юртой летают птицы. Вокруг все красиво. Бабушка заходит в юрту, чтобы накрыть стол. Чтобы испечь баурсаки, бабушка под казаном разожгла огонь. Я тоже рано встаю, выхожу из юрты и помогаю бабушке и дедушке. На столе есть баурсаки, кумыс, молоко. И мы все вместе пили чай. Мне было весело. Упражнение номер 6. Ученші тапсырма. Прочитайте слова, назовите слова-предметы, на какой вопрос они отвечают. Большой, шмель, озеро, красивый, светит, широкие, лес, солнце, жаворонок, летает. Слова-предметы. Шмель – кто? Озеро – что? Лес – что? Солнце – что? Жаворонок – кто?